қазақстанда мемлекетті қызметтердің тек 6 пайызы ғана проактивті және толық автоматтандырылған бұл туралы цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі бағдат мусин айтты оның сөзінше бүгінде мемлекеттік қызметтердің 93 онлайн түрде қолжетімді бірақ кейбір мемлекетті органдарға бұл жұмысты әлі де жетілдіру қажет сол себепті адами факторсыз құрылатын электронды қызметтер санын арттыру мәселесіне назар аудару керек дейді министр Айталықтай еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігімен бірігіп маңызды әлеуметтік қызметтерді проактивті форматқа өткізу бойынша ауқымды жұмыстар жүргізуде бұл қызметтер халық қа, арасында өте жақсы бағалануда проактивті қызметтерді енгізу жұмысын басқа да мемлекеттік органдарға жандандыру қажет мәселен министрлік жүргізген талдау мемлекеттік қызметтердің басым бөлігі яғни адами фактормен құрылатын қызметтердің саны шамамен сексен бес пайызды құрап отырғанын көрсетті бұл өте үлкен көрсеткіш